Достар, бүгінгі видеода Дархан мен Хадишаның каналына қош келдіңіздер! Достар, бүгін біз 24 сағат столдың үстінде деген челленджді түсірейін деп жатырмыз. Мынаны қарасаңдаршы, біздің деген Дархан деген мынандай плед алып алған. Үшеуі үш түрлі плед алып, столдың үстіне жайып, дайындалып қалған. Қарасаңыздаршы, достар. Мә, рахатай болып тұр ма, достар? А, ұнап жатыр ма сендерге? Короче, біздің балдар ешнәрсе алған жоқ, барлығына мен көмектесетін боламын, иә. Қазір біз бірінші мектептен келгеннен кейін тамақ ішкен жоқпыз, иә, тамақ ішкен жоқпыз. Бірінші, қойш, иә, өте алмайсыңдар ма? Иә, өтуге болмайды. Если кім ұтылса, все, болды, челленджден шығарып тастаймыз, иә. Қойыңдаршы, давайте, балдар, мен сендерге, көздерін жұмыңдар, көздерін жұмыңдар, не тамақ дайындадым қазір, ашпаңдар. Татыр, татыр, татыр. Дадам! Өтпеңдер, давайте, өтпеңдер, достар. Енді қазір бұның ішінде не бар, барлығына, кімге не керек, барлығына бүйтіп бүйтіп бөліп аламыз, хорошо? Короче, достар, мынаны қарасаңыздаршы, мына тамақтардың барлығын кім керегін бөліп алды. Мына жақта Дархан біздің бургер жеймін деді, Хадиша пицца. Пицца ащы ма енді? Мә саған, Хадиша, монстр. Асылым мына жақта суши мен мынандай пицца фри жеймін деді, алдына қойып қойдық, иә. Давайте, кім тез бірінші жеп қояды, соған шоколад берем. Білесіңдер ғой мынандай мен Милка шоколад беретінімді. Шоколад, иә, бүйтіп плитка. Кім бірінші болады, соған сондай шоколад берем. Достар, давайте. Мына жерде екеуі бургер жемеймін деді, мынаны, короче, мен жейін деп жатырмын. Бірақ маған ана сушидің түрі ұнап тұрған сияқты. Асылым екеуміз суши жейміз. Хадиша, сен суши жейсің ба, жемейсің ба? Давай, короче, достар. Мама, мынаны мен тоже бірінші болып, екінші, бірінші болып, екінші болып, мен Милка бересің ғой, иә? Иә. Өйткені мына қиын ғой, иә? Иә, сенікі қиындау екен шамалы. Короче, достар, мынаны жеп көрейін деп жатырмын. Бісміллә. Енді 24 сағат бойы өстіп өмір сүрді үшеуі, иә. Сендерге вообще түсуге болмайды, білесіңдер ғой, иә, балдар? Иә. Шоколад бермей қояды. Иә, давайте, тамақ жеп алыңдар рахаттан. Сосын осыдан кейін қазір сендерге тапсырмалар беретін боламын, балдар. Кәнекей, балдар, тамақ жеп болсаңдар, мынаны қарасаңдаршы, погода деген, мә, супер болып тұр. Далада жаңбыр жауып, терезелерді ашып қойдық. Достар, короче, мынаның ішінде бізде раскраскалар жоқ. Ей, новыйдан алыңдар мыналарды, боялғандарды мына жаққа қойыңдар, иә ма? Дархан, таңдап алыңдар. Мына шығарып жатырмын. Сен қайсысын бояйсың? Раундты бояса күшті ғой. Мен соны Майнкрафт. Майнкрафт. Давай, Дархан Майнкрафтты бояйды. Сосын, достар, мына барлығын бір ыдысқа салдым. Қарандаш, ручкаларды ше. Если алатын болсаңдар, іздейтін болсаңдар, мынаны бүйтіп қолдарыңды ұстап алуға болады. Бірақ өздеріңнің мына жерлерінде бояйсыңдар. Керек заттарыңды алып аласыңдар. Бояйтын, иә, карандаштарыңды, неңді алып ал. Астына қатты зат берем қоятын. Иә? Хабиби қойып қояды. А сен соны алдың ба? Мен хабиби қойып қоямын астына. Жоқ, басқасын берем, ол Крайбейби не ғой? Болды. Жұқа ол. Алдың ба керегіңді? Келді. Асылым, сен де керек неңді, карандашыңды алып ал. Қара, Hello Kitty. Біреу ал, біреу, біреу. Мама, мен мынаны таңдадым бағана. Короче, сен. Мынаны боясай, мынау күшті екен. Еще тез бояйсың, ананы ұзақ бояйсың қазір. Мама. Айшон екеуіңдікі ұқсайды екен бір бірлеріне. Мама. Иә. Анау, не, ананы, не, ана, таңдашы деп, басқамын ғой. Просто бойым жетпей жатыр. Короче, достар, мына қарасаңдаршы, біздің балдар не бояп тастағандарын алдында. Мира, Мынаны қара, радуга да бар екен. Мира. Торт бар екен еще. Не, ана, беріңдерші қайтып. Сосын, достар, қазір мен сендерге пластилиннен бір нәрсе жасауға тапсырма берем. Соны өздерің алып жасайсыңдар. Түсіндіңдер ғой, иә, балдар? Қазір мен сендерге бір сурет берем, өзіме ұнаған. Соны пластилиннен жасап шығасыңдар. Мама, кімдікі күшті болса. Хадиша, соңыр деген цвет жоқ. А, қоңыр. Біздің Хадиша қоңырды соңыр дейді ғой. Короче, мынандай балықтар жасасаңдаршы қазір. Иә. Изи сияқты, иә? Иә? Қиын берсең. Жоқ, барлығы жасалатын берем ғой мынау. Короче, ертең дәптер сәндеуге осы Зояны пайдаланамыз. Иә. Сосын Руми. Мына Зояны да пайдаланамыз. Айтпақшы, мынау бізде біраз болды Хадиша бояп қойғанына. Мынаны да пайдаланамыз. Мыналарды да. Бірақ мыналар онша емес сияқты. Достар, қалай ойлайсыңдар? Комментарийға жазып кетіңдер. Күшті болса. Қойшы. Кім? Дино ше. А, ол ма? Қайсысы ол Дино деген? Ортадағы ше, ақ А. түсті. Мынау маған. Румидің жігіті ма? Иә, жігіттері. Короче, достар, мыналар бастап кетті. Бастап кетті. Иә, Айшон, бастасай, давай, өзіңе ұнайтын цветті ал да. Достар, мына жақта біздің челленджіміз әлі жалғасып жатыр. Мен өзі жақ сағал қылып керек. Мына жақта Дархан бояп жатыр, мына жақта Хадиша. Хадиша, қиын болып жатыр ма? Оңай. Айшон, қиын болып жатыр ма? Асылым бояп жатыр, мына жақта Дархан бояп жатыр. Так, достар, бізде уже кеш болды дала. Біздің балдардың, мына қарасаңдаршы, суреттерін қандай қылып бояғандарын. Барлығы асықпай отырып, короче, суреттерін бояды. Достар, мына жерде мынау Хадишанікі, міне, «Хадиша» деп жазып қойған. Мынау Дархандікі, ал мынау Асылымдікі. Ютуб деп тұр ғой. «Ютуб» деп жазған ба? Хадишаға Дарханның каналына жазып кеттіңдер деп Және істеп қойып қоямын. молодец. Достар, тез тез подписка кнопкасын басамыз, комментарий, лайк басамыз. Достар, күшті күшті комментарийлер жазсаңдар, достар, біз ответ қайтарамыз. Достар, мына жерде қарасаңыздар, мынау кімдікі күштікі, кімдікі күшті, соны жазып кетіңіздер. Менікі. Менікі. Hello Kitty болса, Hello Kittyдің суреті, Мелоди болса, розовый жүрек, Майнкрафт болса, коробканың суретін салып кетіңіздер комментарийға. Достар, мына жерде менің ойымша ең күшті салынғаны, Мына. ең күшті салынғаны Дархандікі күшті салған. Өйткені қараңдар, не үшін дейсіңдер ғой, иә? Өйткені барлығын карандашпен салған көбісінше. Сосын әдемі қылып шығарған, әдемі қылып шығарған. Сосын негізі Асылымдікі да күшті, бірақ мынаның бәрін розовый ручкамен салып шықсаң, вообще күшті, керемет болатын еді, иә? Жазылмай қалған Хамед. Жазылмай қалды ма, таусылып қалды ма? Короче, Асылым мен Хадиша бірінші орын болып тұр. А, ойбай, Дархан мен Асылым бірінші орын болып тұр. Күшті. Біздің Ходи деген енді жасы 5-те, өзі кіп кіттай, өзі енді үйреніп жүр, еще саусағы ауырады. Хадишанікі да жақсы шыққан. Қарасаңдаршы, мынаны серый қылып бояған, мынаны розовый қылып, мынаны фиолетовый қылып, барлығын күшті сәйкескендірген. Бірақ әдемілеп бояу керек еді, иә. Ең Иә? бірінші кімдікі? Айтшы, мама. Короче, достар, бірінші Дархан, Асылым, Хадиша. А келіспесеңдер, комментарийға жазыңдар. Достар, енді бізде үшінші тапсырма. Балық. Балық. Достар, мен жаңа мына суретті таңдаған болатын. Өздеріне керек мынандай мягкий пластилинді таңдап алыңдар мынаның ішінен. Сосын бір түсті таңдап алыңдар да, бір штук балық істесеңдер болады. Мынандай крабик істе. Мына қара, мынау крабикті көрдіңдер ғой, иә? Мынау оңай сияқты еще осындай. Сосын мынаны қара, теңіз жұлдызы бар мына жерде. Короче, біреуін таңдап аласыңдар да, мына жерден біреуін саласыңдар, хорошо? Мынаның барлығын салу маңызды емес. Короче, мына жерге қойып қойыңдар. Маған оңай болса, мен бәрін саламын. Короче, достар, аз уақыт қана беріледі. Мына жерден біреуін көріңдер де, салып шығыңдар, хорошо? Мен мына. Түсіндіңдер ғой, иә? Иә. Достар, біздің үшінші тапсырмамыз. Мына жерде пластилинмен жұмыс. Екінші. Үшінші ғой. Бірінші тамақ, екінші сурет, үшінші пластилин. Короче, достар, мынаны Асылым дайындады, мына балықты. Короче, мынаны қайталаған Асылым, иә? Иә. Короче, мынаны Хадиша дайындады. Хадиша мынаны қайталаған. Мынаны Дархан істеді. Дархан мынау теңіз қосып қойған ғой еще артына. Короче, мынаны а, жоқ, қызыл көгі бар. Мынаны істеген Дархан, иә. Короче, достар, мына Дархан осыны істеген осылай. Короче, кімдікі күшті шыққан, достар, комментарийға жазсаңыздар. Менікі. Сен менікін таңдадың маған. Мен ешкімдікін таңдаған жоқпын, балдар. Біреуін. Маған, короче, ауыр соғып тұр, достар, мынаны таңдау. Сол үшін мынаның барлығын мен таңдамаймын, мен таңдамаймын. Мына жақтан қара, далада Михош келе жатыр, Михошқа таңдап тұрамыз. Короче, мынау қайсысы кімдікі екенін айтпаймын. Бірінші, екінші, үшінші орын деп таңдап бер. Так, бір, екі, үш. Мынау. Мынау Хадишанікі. Қойшы. Мынау Асылымдікі, мынау Дархандікі. Е, Дархан. Теңіз ғой. А? Теңіз ғой. Теңіз ба? Артына теңіз істеп қойған ғой Дархан. Кімдікі үшінші? Сегіз. Достар, короче, мен таңдаған жоқпын. Менікі. Хадиша бірінші. Мына жоқ, реально Хадиша деген күшті істеген ше. Менікі бірінші таңдап. Идеальный ғой Хадишанікі. Асылымдікі де жақсы шыққан. Дархандікі мынау. Дархандікі де мынандай фантазиясын қосып не істеген. Просто балық істесе, сол дәл сендердікі сияқты болатын тұғын негізі. Просто артына теңіз қосып тұр да Дархан, иә. Бай тұрыңдар, бай тұрыңдар. Бай тұрыңдар. Абайлаңдар, е. Мама, сен таңдас енді. Маған да сондай сияқты. Сен неге әшейінде күшті қылып істейтін, әне неге мынаны онша емес қылып істеп қалдың? Не қылып? Әдемі ғой, қарасай. Жоқ, теңізді салмауың керек еді. Мына теңізің онша емес болып тұр. Балығың күшті болып тұр, балығың базар жоқ, балығыңа базар жоқ болып тұр. Ауыс, ауысай. Алып таста. Достар, біздің челленджіміз ұнаса, короче, 24 сағат деген челленджіміз күшті болды деп ойлаймын. Мен теңізін ауысадым. Иә, достар, короче, екі үш балаға үш шоколад беремін қазір. Үшеуіңе де үш шоколадтан шоколадтар или бір мармеладтан сатып алып берейін ба? Иә. Маған екеуін де берсей. Саған екеуі де ма? Жоқ, барлығына бір мармеладтан алып беремін, достар. Мама, бүйтсей. Болды, достар, мына нені өшірейін, ұзап кетті мынау. Күшті жазған нәрселерді комментарийға жазып кетіңіздер. Всем пока, достар, келесі кездескенше сау болыңыздар. Бай-бай.